Өзгеде жаңалықтар. Ақтөбеде көлікке құйылатын сұйық отын тапшы. Жүргізушілер бір аптадан бері жанармай бекеттерін торуылдап жүр. Ал газ беріп жатқан жалғыз бекетте 2 шақырымға жететін ұзын сонар кезек. Ақтөбеде көліктердің жартысы көгілдір отынмен жүреді. Бағасы бензинге қарағанда арзандау болғандықтан өңірде оған сұраныс артып тұр. Бірақ қаладағы 18 бекеттің біреуі ғана қолма-қол ақшаға газ беруде. Халық таңмен кезекке тұрып таласып жатыр. Біздің өзіміздің облыстан шығады, бұл не себеп болмай жатқан бізге түсініксіз. Бүгін мен сағат 7-ден осы кезекте тұрмын. Жалғыз мен емес, мына жерде қаншама адам шаруасынан қалып, жұмысынан қалып, енді елімізде шығып жатқан жанар жағармай газ ғой, сол жоқ. Ал енді қалай қызмет жасайды халық, қалай семьясын асырайды, мына жерде сүткілеп тұратын болса. Бірінші кезекте арнайы қызметпен қоғамдық көліктер кезексіз алып кетіп жатыр. Қалғандары өз кезегін күтуде, арасында сұйытылған отын таусылып та қалады. Ал әкімдіктегілер мұндай тапшылықтың себебін мұнай және газ министрлігі енгізген өзгерістермен байланыстырып отыр. Осы айға облысқа берілетін көгілдір отынның көлемі әлі бекітілмепті. Сұйық газдың тапшылығы ең әуелі мұнай және газ министрлігінің осы газды қолдану заңнамасының ережелеріне өзгерістер енгізуімен тікелей байланысты. Рұқсат құжаттары кешіктірілген, екі бірдей серіктестік бар газбен айналысатын. Бұл сұрақтар ендігі реттеліп, келісім шарттар жасалып жатыр. Мамандардың мәліметінше, облысты сұйытылған газбен толық қамтамасыз ету үшін 3000 тонна газ қажет екен.